Енді Расул Ғамзатов дегенді Кавказдық ұлы ақындар ғой. Кавказдың жігіттері, таудың жігіттері осындай деп ән шығарып кетсе, мына Кеберсін Иманов, Құманбай Молдағали ағамыз таудың жігіттері, Алатаудың жігіттеріне арнап тау баласы тауға қара өсиет деп ән шығарған кезінде бір Атырауға үлкен ақындар жиналып бір конференция болған кезде Атырауға ән шығарым дегенде ай Атырауда тау жоқ, дым жоқ, фантазия келмейді деп ән шығармай кетті. Соған табылды досым ағамыз өзіне жеткеннен кейін тау баласы тауға қарады өсиет деген осы Тұманбайдың, Расул Ғамзатовтың әндеріне жауап ретінде қыр баласы тауға қарап өспейді деген биіктік деген ән шығарған екен. Біздің бая атыраулық Махамбет қайда бір тау емес па, Боран Нысанбаев деген Совет одағының батыры взводты кеудесімен жатқан Александр Матросов деген соның ерлігін қайталаушы дейді. Солар қайда, соның бәрі тау емес па деп бір налып ән шығарған екен. Әннің аты биіктік. Осыны да айтып берейін. Ұнатады шында көңіл шырқауда, таулары жоқ білемізден бұл тауда. Қолағай болып туылмады ғаттиғай, Атырауға әкелермен тауда. Шындармандап біресі көк сүздіген, экраннан көреске үздіген. Олана бір қадырдардың көбеден, көбеден тау деседі, тау деседі біздіңе. Марсбаяқ Ғамзатовтай көкеммен, тауыл емес таулы боп өтеммен. Осы қырдан күресінде аналар, дүниеге сауындар, таудайындар әкелген. Ерліктері айналмайтын елеске, Атыраудың алымының нәресте, Еулатқа ерін салған кеңесте, Махамбеттің өзі бір тау еместе. Кеудесінде жасын ойнап керемек, қарсы шапқан жауғаныққа себелек. Санаң болса қалай ғана айтарсың, Нысанбаев тау емесе төбеде. Таулары сырбаздай, жүрегінде қымыз оты жүрмаздай. Біздің қырда қыдыр деген бір жаздай, қалай ақын